Ланкестік тіркесінің дін атаулыға таңылуында не мән бар? Бисмиллахиррахманиррахим, алхамдулиллах, вассалату аля набиина. Жалпы ланкестік деген кезде, әрине ол зұлымдық, адамдарға зұлымдық көрсету деген ұғым екендігі мәлім. Исламға бұл қай жағынан келсе де жанаспайтындығын ақиқат. Өйткені ислам деген сөздің өзі бейбітшілік, ал мұсылман сол бейбіт өмірді қалайтын адам дегенді білдіреді. Сондай-ақ біздің қолымыздағы Құранның әрбір сүресі мейірімді, қамқор Алланың атымен бастаймын деп айтуымыздың да сол мәні сонда жатыр. Сондай-ақ біздің ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямды да Жәбірейіл алейхиссалам Рауфур Рахим, жұмсақ, мейірімді пайғамбар деп айтқан. Міне сондықтан да ланкестілік, зұлымдық деген бұл мұсылманшылыққа және мұсылманға тән емес. Мұны мұсылманшылықпен түсіну ол өте үлкен қателік болып саналады.